31 мамыр саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Өткенге көз жүгіртсек, 1927-53 жылдары Қазақстан бойынша репрессияға ұшыраған 25 мың адам атылды. Елімізде саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заң осыдан 28 жыл бұрын қабылданды. Қазір бұл бағытта мемлекеттік комиссия жұмыс істеп жатыр. Мерей Мұратқанғыз сабақтайды. Ең әдемі көйлегін киіп, ең бағалы әшекейін тағынып, олар әкесімен, бауырларымен, жолдасымен кездесуге асыққан болатын. Бірақ сол бір отарбаның бағыты қай жақ екенін бірі де білмеген. Енді суреттеріне қарасаңыз, сол зұлмат тағдыр иелерінің көзінен мейірім мен қасірет қоса қабысқандай көрінеді. Азиза Рысқұлова, Дәмеш Жүргенова, Рабиға Асфендиярова. Бүгінде Алжир музейінде жазықсыз жапа шеккен 18 мың әйелдің аты сақталған. Олардың жары елге еңбегі сіңген азаматтар. Бірақ өмірі халық жауы деген негізсіз айыппен қиылған. Бұл көрме 2019 жылы мұражайдың қызметкерлері сапармен барған, осы басқа қалалардан әлем бойынша басқа мемлекеттерге барып алып келген заттар болып табылады. Бұл жерде Алжирда енді 18 мыңға жуық әйелдер этап бойынша өтеді. Оның ішінде 62 ұлттың өкілдері отырады. Сондықтан да Қазақстанда ұрпақтары бүкіл әлем бойынша бар. Тек Қазақстан жері ғана емес, елбасымыздың қорының қолдауымен бізде басқа шетелдерге шығуға мүмкіншілік болды. Бұл көрмеде Тбилиси, Грузия және де Израиль, Санкт-Петербург жерлерінен қалалардан алып келген заттары. Бұлардың барлығы ұрпақтарымен кездесу болып, солардың өздерінің қолдарымен тапсырған бірегей осы жәдігерлер болып табылады. Пандемия жәдігер тасымалына кедергі келтіргені рас. Шекаралардың жабылуы әрі демеушілердің болмауы музей қорын толықтыруға мүмкіндік бермеді. Дегенмен Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен құрылған репрессия құрбандарын толық ақтау бойынша мемлекеттік комиссия тың деректерге қол жеткізді. Мынау миграциялық карта. Алжир мұражайы қорына табысталған бірегей жәдігерде азап көрген әйелдердің жүріп өткен жолы бедерленген. Қазақстанда 104 мың адамдай саяси қуғын сүргінге ұшыраған, оның 25 мыңы атылған деп айтып жүрміз. Бірақ шын мәнісінде осы нақты тізімдері бізге белгісіз. Ұсынысым бұл осы жаңағы саяси қуғын сүргін құрбандарының нақты тізімін нақтылау мақсатында жаңағы бірыңғай портал, сайт құру мәселесі. Карантиннен қажығаны болар, әлде шынымен рухани әлемі шөлдегені ме? Әйтеуір музейге келушілер саны соңғы жылдары күрт артыпты. Пандемияға дейін шетелдіктердің көп болғаны рас. Қазір еліміздің әр түкпірінен тарихты тану үшін арнайы келетіндер көбейген. Бұл сол бір зұлмат заманның зарлы үні. Кеудені өкінішпен өкпереніш кернейді. Біздің бүгінгі азат, бейбіт күніміз қуғын сүргін құрбандарының қилы жолымен келгенін ұмытпайықшы. Мерей Мұратханқызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24.